Assalamu alaikum arka jurtta. Kaldarınız kalay. Biriniz bizden arnanı arnayı kosup al. Birinizge kizi soğuk jol kolarım bularımız. Bırak bizden bağdırlamada tağın uykunu bölüp nazar aularuğa әбден лайық. Себебі сіздер алдағы жарты сағат бойы тек мен бетін қарап отырмайсыздар. Әйнеге сіздерге дайындаған таңғаларлық көңіл тойдырар дүниелерім жетерлік. Операторларымыз камераларын дайындап, тілшілеріміз сюжеттерін саптай берсін. Ал мен осылай сіздерге еркелеп жалғыз өзім отыра берейін. Осы дивандарды көрсем, ұйқым келеді бір ойым. Бір комфорт, бір қасиеті бар ма? Бірақ ондайға жол бере алмаймыз әрине. Нәпсілігімнің кішкене осындай қатты есіріп кететіні бар, енді нәпсілік еркелетіп қоясың. Таңғы алты деген енді оңай емес енді. Ол мағанда сіздерге де ұйқыларыңызды толық ашылмағанда болар. Сондықтан қазіргі болатын таңғы жаттығу сіздерге де мағанда өте қажет. Жаттықтырушыларымыз не дайындаған екен, бірге көрейік, бірге жасайық. Қайырлы күн, құрметті қарағандылықтар. Бүгін кезекті жаттығуымызды бастаймыз. Яғни таңертең ерте тұрып, таңғы жаттығуымызды жасап, жұмысымызға кірсеміз. Ең бірінші жаңағы жасайтын бүгінгі жаттығуымыз, яғни мынадай қарап алыңыздар, көріп алыңыздар. Яғни осы қалыптан түзу тұрамыз, максимал түрде қолды алды қарай созамыз да, орнымызға позициямызға қайтып келеміз. Яғни алды қарай бүгілеміз, аяқ түзу, қол максимал түрде созылады, қайтадан орнымызға қайтып келеміз. Дем аламыз. Дем шығарамыз. Қайтадан орнымызға қайтып келеміз. Дем аламыз. Дем шығарамыз. Қайтадан тағы да. Дем шығарамыз. Жақсы. Осы қалыпта, яғни бізде белдің бұлшық еттері жұмыс жасайды. Және де белдің мышцаларының, яғни бұлшық еттерінің созылуына өте жақсы көмектеседі. Бұны да, яғни 15 рет жасаймыз. 15 рет жасалған жеткілікті. Жақсы. Келесі жаттығымыз. Келесі жаттығымыз қарапайым отырып тұру, яғни приседание. Оны қалай жасаймыз? Аяқты иықтың көлемінен сәл алшақ қоямыз. Аяқты, яғни диагональ позициясына қоямыз, яғни біз емес, яғни диагональ позициясына. Дізені аяқтың, яғни бағытымен бүгеміз. Жамбасты неғұрлым артқа қарай жіберуге тұрсамыз, арқа түзу, кеуде алдыға шығып тұрады. Яғни қолды алдыға қоямыз. Осы қалыптан, яғни отырамыз 90 градусқа дейін и және де тұрамыз. Дем алу. Дем аламыз. Дем шығарамыз. Дем аламыз. Дем шығарамыз. Яғни бұл жаттығу аяқтың барлық бұлшық еттерін іске қосады. Алдыңғы, яғни бұлшық еттерді, аяқтың артқы бөліктерін және де жамбас мышцаларын, жамбас бұлшық еттерін іске қосады. Яғни темпті сәл көбейтуімізге болады. Дем аламыз. Дем шығарамыз. Дем аламыз. Дем шығарамыз. Яғни 15 рет жасасақ бізге жеткілікті. Енді бұл жаттығуды кішкене қиындатайық. Келесі бірінші отырып тұрғаннан кейін дізені көтеруге тырысамыз. Яғни дем аламыз, дем шығарамыз, аяқты көтереміз. Яғни дізені неғұрлым жоғары көтеруге тырысамыз. Солай да сол жаққа келесі. Кеттік. Дох. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Жақсы, осылай жұмыс жасаймыз. Бұл аяқтың бұлшық еттерін одан көбірек іске қосуға көмектеседі. Яғни жамбастың бұлшық еттері созылады, қан айналымына көмектеседі. Яғни сіздің жалпы жақсы оянып, күні бойы өте жақсы көңіл күйде жүргеніңізді қамтамасыз етеді. Шынығып жүріңіздер, және де спортпен айналысыңыздар. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, сәтті күн болсын. Бұл күні енді заман дамыған сайын көбісі айтып жатады, жалпы кері кетіп бара жатырмыз деген сияқты. Енді менің ойымша жалпы зиянын да пайдасын да көруге болады. Енді роботтардың дамуында, кейбір мамандықтардың, маман иелерінің жұмыссыз қалуы да осының әсері деп ойлаймын. Енді соның ішінде айта кететін жасанды интеллект, Илон Масктың өзі, жаңағы SpaceX, Tesla-ның жаңағы ойлап тапқан адам, сол кісінің өзі осы жасанды интеллект адамзатқа өте қауіп деп айтқан. Бірақ енді бұл туралы арнайы бір ақпаратты алып келдім. Жалпы жасанды интеллект бүгінгі күні технологиялық инновация әлемінде күнделікті тіркеске айналып үлгерді. Ал қарапайым халық оны өзінше тәпсірлейді. Енді кейде адам санасының жасанд көшірмесі деген ұғымда қабылдаса, кейде адам санасы деңгейіндегі компьютер деп атайды. Енді кейбіріміз ақылды роботтардың пайдасынан зияны көбірек деп сенген күннің өзінде де жалпы тұрғыдан алып қараған
қарағанда жасанды интеллект жай механизмдер сияқты адам өмірін жақсартуға бағытталған деп айтады. Сонымен жасанды интеллект деген не? Оның адамзат болашағына тигізер пайдасы мен ықпалы қандай? Бірге анықтайық. Жасанды интеллект кез келген нәрсеге қабілетті. Болжамдардан бастап, кескіндерді жасауға дейін мүмкіндігі бар. Жасанды интеллекттің нәтижелеріне қарап, технологиялардың қалай жұмыс жасайтынын, оның қазіргі және болашақ ұрпақ үшін әсерін түсіну маңызды. Негізінен жасанды интеллект тәжірибе үшін маңызды. Себебі ол мәселелерді шешуге, алдағы уақытты жоспарлауға, білім алуға, жаңа жағдайларда импровизациялауға және жаңа мәселелерді үйренуге көмектеседі. Жасанды интеллект күнделікті өмірде кеңінен қолжетімді. Смартфондағы Алиса, Siri немесе Google дауыстық көмекші қосымшалары соған дәлел. Тағы ChatGPT, Google Bard сияқты жасанды интеллект чат-боттар қолданысқа енді. Мысалы, ChatGPT немесе Алисадан ауа райын не болмаса елдің астанасын сұрасаңыз, сіз машинаның оқыту алгоритмдердің нәтижесі болып табылатын жауаптар аласыз. Жасанды интеллекттің адам өмірі үшін пайдасы мынадай. Мәліметтерді тез арада алу, жаңа және инновациялық жұмыс орындар, қатемен жұмыс, медицинада жетістікке жету әрі дерттерді жоюға көмектеседі. Десе де жасанды интеллекттің теріс ықпалы барын да ұмытпаған абзал. Мәселен, жұмыс орындарының азаюы, қымбат техника, шығармашылық, өнердің болмауы, эмоцияның түбегейлі жойылуы, кез келген технологиялық прогрестің әрқашан оң және теріс жағы бар. Сондықтан да пайдасы мен зияны жөнінде артықшылығы мен қаупі турасында пікір көп. Жасанды интеллекттің артықшылығы ол адамның қателесуін сақтайды. Тәуекелді жояды. Жасанды интеллектті енгізудің артықшылық бұл адам қателіктерін сондай-ақ адам үшін қауіпті азайтады. Қателік жасанды интеллектте де адамда да болады. Әсіресе қиын тапсырмаларды орындау үшін жасанды интеллектті пайдалану адам қателіктеріне жол бермейді. Жасанды интеллектті адамдардың орнына қауіпті жерлерге жіберуге ыңғайлы. Мәселен, радиациясы жоғары жерлерден роботтар арқылы ақпарат алса болады. Егер роботтың сынауына әкелетін қателік орын алса, роботты қайта жасауға мүмкіндік бар. Жалпы қазір заман дамығаннан кейін кез келген адам, кез келген ақпаратқа, кез келген қалаған нәрсесіне қол жеткізе береді. Мысалы, соның ішінде музыка да кіреді. Жалпы қазір сүйіп тыңдайтын жалпы атақты, әлемге танымал музыкалардың барлығын кез келген платформалардан қол жетімді түрде ала бересіз. Енді біздің Қазақстанда да жалпы ән деңгейі өте жоғары деңгейде дамыған. Бірақ бұрынғы адамдар домбырамен қобызбен тыңдады, тірідей тыңдады, ол айтқанда тірі болмаса да тірідей тыңдады деп қояйық. Бірақ жалпы Еуропа жақтарда музыканы қалай тыңдады деген сұрақ әр адамның көкейіне келуі мүмкін. Сондықтан осы кезде осы тақырыпты қозғағанда ойымызға бірден түсетіні ол не? Ол граммофон. Иә, граммофон жалпы өзінің үлкен құбырларымен көз алдымызға келеді. Сол құбырлардың арқасында жағы ортасына күй табақ түседі, содан сызылып, құбырдан дыбыс шығып, әдемі музыканың әсеріне еніп кетесіз. Жалпы граммофонның тарихы 1887 жылдан басталған екен. Оны американдық инженер Берлинер ойлап тапқан екен. Одан кейін бүкіл Еуропаға танылып, кейін Еуропадан басқа да Азияға, басқа да құрлықтарға жеткен екен. Осы граммофонның тарихы туралы, ол туралы қызықты ақпараттарды біздің әріптесіміз жақсылап зерттеген екен. Жалпы музыка әлеміне бірінейік. Тұтынушы дыбысын немесе музыка ойнату гаджетін жобалауға ертерек әрекеттер 1877 жылы басталды. Сол жылы Томас Эдисон дөңгелек цилиндрлерден жазылған дыбыстарды ойнаған Калай фольгалық фонографты ойлап тапты. Өкінішке орай фонографтың дыбыс сапасы нашар болды, ал әрбір жазба тек бір ғана ойынға созылды. Эдисонның фонографын Александр Грэм Беллдің граммофон алды. Граммофоннан бірнеше рет ойнатылатын балауыз цилиндрлер пайдаланылды. Осылайша өмірге граммофон келген болатын. Жалпы граммофон табағы бетінде дыбыс жазылған жіңішке сызат жолдар бар диск. 1970 жылға дейін шеллак негізінде шифер толтырғышы бар табақтар шығарылды. Мұндай граммофондар табақтарын граммофонда ауыр мембрана арқылы ойнатуға болғанымен тез сыңғыш әрі дыбысты қайта жаңғырту сапасы төмен болды. Қазіргі ұзақ ойнайтын табақтар электрофондарда электрлік қайта жаңғыртуға арналып, синтетикалық сынбайтын материалдан жасалады. Қажетті дыбысты қайта жаңғыртатын аппаратураны пайдалану кезінде мұндай табақтар төмендегідей сапалы
динамикалық көрсеткіштерді қамтамасыз етеді. Динамикалық диапазоны 57 децибел, жиілік жолағы 20-20 мегагерц. Сызықты емен сауытқуы коэффициенті 0,5%-дан көп емес. Ұзақ ойнайтын табақтардың амплитудалық жиіліктік сипаттамасы дүниежүзінің бәрінде бірдей. Табақтардың диаметрі 3 түрлі болады. 175, 250 және 300 мм болып, бір бетінің дыбыс шығаруының орташа ұзақтығы диаметрлеріне сәйкес 7-8, 13-15 және 20-24 минутқа жетеді. Табақ саңлауының диаметрі 7,24 мм, қалыңдығы 1,5-2 мм болады. Массасы 120-135 грамм. Балаларға түрлі түсті болып шығарылғанымен, граммофон табақтары көбінесе қара түсті болады. Диаметрі 175 мм, айналыс жиілігі 45 айналым минутына. Граммофон табақтары да шығарылған. Граммофонды автоматты түрде іріктеп алмастыратын автомат құрылғыларға арналған күй табақтардың саңлау диаметрі 38 мм-ге жетеді. Мұндай табақтардағы жазуды қайта жаңғырту үшін арнайы қосымша табақша пайдаланылады. Жалпы өздеріңізде білесіздер, өздеріңізге де қызық шығар. Маған да қызық емес деп айта алмаймын. Әрине, махаббат тақырыбы кез келген жерде өзінің ауқымын көрсетіп тұрады. Сол тақырыпта жалпы адамдардың махаббат неден басталады десең, ол әрине сезім білдіруден басталады. Енді қазір жастар бұл тақырыпты талдаса бір-бірімен дауласып сөз жастырып кетуі мүмкін. Себебі жалпы қазір сөз салу, сезім білдіру деген көп тарап жатыр. Кейіннен жаңағы қыздарға біреулер тізерлеп, біреулер сақинасын тағып, біреулер жаңағы махр деген тақырыптың өзі былайша айтқанда біраз жерге барып тастайды енді. Жалпы сезім білдірудің өзі негізі ата бабаларымыздан қалған дүние ғой. Олар бірден емес, енді сүйем күйем деп жеткізбеген, мысалы Абайдың өзі сенен артық жан тумас деген сияқты өлеңдерінің ішіне кіргізіп, бір асқан шеберлікпен жеткізген. Мысалы Мұқағали, Мұзбалақ, Мұқағали Мақатаевтың өзі «Мен аңсатқан қыз, көзің түпсіз терең, тұңғиықтан жаралған» дегендей, бір көзін сипаттай келе, қыздың бір жан дүниесін сипаттай келе, жүрегін бауырап алған деп айтсақ болады. Мысалы «Ажарың ашық екен атқан таңдай, нұрлы екен екай көзің жаққан шамдай, анаңнан сен туған айналайын күлім көз, оймақ ауыз жазық маңдай» деп Гауһартас фильмінде де жалпы қыз бен жігіттің арасындағы сезім білдіруді өте керемет жеткізген. Жалпы бұл енді айтып жатқаным қазақтардың, қазақ халқының ішіндегі осы махаббат тақырыбындағы махаббат сезімдері, бірақ басқа да халықтардың бір-біріне осы бір қалай айтсақ болады, эмоцияны қалай жеткізетін сіздерде білгілеріңіз келетін шығар. Сондықтан әр халықтың сезім білдіру әдістеріне бір көз жүгіртейік. Әлем бойынша өлмейтін үш тақырып бар, соның бірі махаббат. Қай кезде болсын, бұл сезімнің басқалардан ерек, өзгешеленіп тұратыны анық. Қазіргі таңда өз сезімін білдіру соншалықты қиын емес. Келдің, ұнататының да айттың, болды. Таза қиын деген күннің өзіне бір жоқ деген жауап аларсыз. Сонымен шаруа бітеді. Десе де, сезімін білдіріп, ішкі төңкерісін өзгеге айтудың өзіндік дәстүрі бар екенін білесіз бе? Олай болса, өзге елдерде жүректің ыстық ықыласын қалай жеткізеді екенін бірге білейік. Мәселен, күншығыс елінде сүйіспеншіліктерін білдіру үшін олар орамалға немесе матаға оралған заттарды пайдаланады. Сонымен екі таяқша махаббат дегенді білдіреді, ал чили бұрышы қыздың енді бұл адаммен сөйлескісі келмейтінін жеткізетін көрінеді. Сондай ақ қытайлықтар бірінші кездесуде көп тағамға тапсырыс беруді әдетке айналдырған. Өйткені ежелгі уақытта Қытайда, Ресейдегі сияқты, егер қыз көп тамақтанса, оның денсаулығы жақсы және жақсы әйел болады деп есептеген. Ал Жапонияда болса өз сезімін айға қарап білдірген. Екі жұп толған айға қарап тұрып, ай әдемі деп айтады. Егер қыздың оған деген сезімі болса, оның сөзімен келіседі. Мұны сол елдің жазушысы Нацуме Сосеки ойлап тапқан көрінеді. Ал африкалық азаматтар үшін махаббатын білдіру ешқандай сөзді қажет етпейді. Бар болғаны бір ыдыстан тамақ ішуді ұсынса болғаны. Осылайша олар отбасы болатын көрінеді. Жалпы ішкі толғанысты сыртқа шығару ол қашанда үлкен жұмыс. Табандылық пен ержүректілікті талап етеді. Десе де қорықпаңыз. Істемей өкінгеннен гөрі істеп өкінген әлдеқайда жақсы емес пе? Кілем тоқу қай халықта да ерекше орын алған кәсіп. Қазақ тұрмысында өрмек тоқумен айналысатын қыз келіншектер, әйелдер арасынан кілем тоқуды кәсіп еткен, нәсіп еткен шеберлер шыққан. Мал шаруашылығымен айналысқан халқымыздың қол өнері жақсы дамыған. Мал жесе азығы, ішсе сусыны, мінсе көлігі, кисе киімі болған. Мал жүнінен кілем, текеме, түскиіз,
алаша және таңда басқа жасаған, соның ішінде кілемге аса зор мән берген. Кілем тоқуда қойдың түйенің жүндері ешкінің қылы, өріш және арқа үшін мақта жіпті пайдаланған. Соңғы кезде сапалы кілемдердің де өздеріңіз білесіздер, барлығы қалы кілем деп атала бастаған. Қалы кілем деген түсінік бірте-бірте түкті кілеммен алмасқан. Қазақ кілемдері тоқылу ерекшелігіне қарай түкті кілем, тақыр кілем және өндірілген орнына қарай Қызылорда кілемі, Алматы кілемі, Жамбыл кілемі, ру үлгілеріне қарай Адай кілемі, Керей кілемі, Қоңырай кілемі деп те бөлініп кетіп жатыр екен. Енді адамдар түгіл кілемдер де бөлініп жатыр енді. Таңғалатын ештеңесі жоқ. Қосалқы жалпы теріне қарай, бөлшектеріне қарай, жалпы оқалы кілем, шатыргүл кілем, шүйгіл кілем деп тағы да бөліне береді. Енді оның ар жағын мен қатты біле бермейді екенмін. Әріптесіміз жалпы осы кілем тақырыбын толығымен зерттеген екен. Қызықты сюжетке бірге назар аударайық. Кілем тоқу ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан өнер. Оны бұрын қабырғаға іліп, еденге төсеп, үйдің жылуын сақтау үшін пайдаланса, кейін сәндік бұйымға айналды. Дәл осы жолды көркемдік бағытта ұстанып жүрген біздің қарағандылық тұрғынымыз бар. Есімі Омар. Небәрі 22 жаста болса да кілем тоқу арқылы табыс тауып жүр. Қазіргі таңда ол университетте жылу энергетикасы бойынша 3-ші курсты оқиды. Айтуынша, бұл бизнес жоспарда ойлап жүргеніне біраз болған көрінеді. Бірақ көз қорқақ, қол батыр демекші, бұл істі тек өткен жылдың 90 айында бастаған. Ерекшелігі кілемдер туралы бұрынғы дәстүрлі түсінікке қарағанда қазіргі заманауи бағыттағы түсінікте болуы. Мен тафтинг техникасын арқылы тұқимын. Десе де кілем тоқу дегенде көз алдыңызға не елестей? Жүн түтіп отырған әжелер немесе ұршық үйіріп жүрген апалар. Бірақ бұл ескінің көзі, тарихтың бір үлкен парағы. Бірақ біздің бүгінгі кейіпкер кілемді жаңа бағытта әзірлемек. Бұл дегеніміз тафтинг әдісі. Жалпы тафт сөзі ағылшынша түйін деп аударылады. Бұл өндіріс технологиясының мәнін көрсетеді. Олар бір жіппен тоқымайды, бірақ түйінделген шоқтармен толтырылады. Үлкен бір тығыз материалда тақтайшаға керу арқылы арнайы құрылғымен кілем тоқиды. Бәрі біткен соң кілемнің бетін арнайы машинка арқылы тегістеп қырқиды. Содан соң артына арнайы сұйықтық жағып кептіретін көрінеді. Осылай тафта дісі арқылы тоқылған кілемше дайын. Омардың айтуынша, бұл жаңа бағыттың шығынында көп екен. Мәселен, бір тоқыма жіптің өзі 3000 теңгенің көлемінде, ал бір жолақты тігіп бітіру үшін екі жіпті қатар қолданады. Содан болар тауардың өз бағасы да айтарлықтай қымбат. Мәселен, жеке кәсіпкеріміз жасаған ең қымбат кілемнің бағасы 160 000 теңгені құраған. Қалай болған күннің өзінде қолдан жасалған дүние әркез құнды болып есеп деледі. Себебі оның әрбір ұсақ түйегі тыңғылықты ұйымдастырылып жасалады. Жалпы қазақ халқы өз руханиятына, өз салт-дәстүріне бір ерекше мән берген, соның ішінде қазақ аспаптарын дәріптеу, әспеттеу кеңінен орын алады. Жалпы біздің Қарағанды облысы да осы қазақ өнерін дәріптеуде ешкімнен кенде қалған емес. Жалпы осы домбыра, қобыз бен жыр айту дәстүрі бізде атадан балаға жалғасып келе жатыр. Енді біздің Қарағанды облысында да кішкентай жас өрендеріміз осы істі қолға алған екен. Жәкен Байтуовтың Бөрі батыр жырын барлығы жаттаған екен. Осыны енді бұдан былай кезек-кезек сіздерге руханият айдарында ұсынатын боламыз. Дәл қазір бір жыр тыңдап демалып алсақ та болады. Thank you.
Кино көретіндердің арасында хаски деген ит, өз иесін күтетін ит баршаңызға танымал шығар. Хаски деген иттің есімі де бір ерекше. Соның ішінде Сібір хаски деген шана сүйрейтін иттерді білесіз ғой. Сол жағынан бір айта өтсем, жалпы Сібір хаски осы өте адамдарға жақын жануарлардың бірі екен. Хаски жалпы сөз ағылшынша эскимос тайпаларына деген тұқымды білдірген. Бұл иттің ерекшелігі ұлпа жүнді, өткір тұмсықты, тік қос құлағымен белгілі. Жегуге арналған иттердің ішінде Сібір хаскилері мен Арктика хаскилері жылдап әрі төзімді келеді екен. Жылдам 1925 жылы бүкіл бір қаланы аман қалып қалған ит туралы естіп едіңіз. Ол жалғыз өзі қаншама 100 шақырым жерден қалаға вакцина тасып, халықты аурудан аман алып қалған. Ал қазір ақштың Нью-Йорк қаласындағы орталық саябақта аталған итке ескерткіш орнатылған. Тап саябақтың кіреберісінде орналасқан екен. Хаски қарауылға қоятын ит емес, ол одан да маңызды істерге арналған, себебі олар достықпен, көңілмен, сүйіспеншілікті жақсы көреді. Егер де оның ішінен жабайы мінезін алып шығуға тырыссаңыз, оларды психологиялық ауытқу болады. Ең қызығы, хаски мүлдем адам тістемейді. Қорықпаңыздар деп, хаскилердің көзі қоңыр түстен көк түске дейін барады. Хаскилерден мүлдем иттің иісі шықпайды. Білмеймін, ненің иісі шығатыны. Олар өздерін өте таза ұстайды. Хаскилердің ағаюға да шабатындары бар екен. Жалпы ит мысықтары туралы бұдан да қызықты ақпараттарды алдағы уақытта айтатын боламыз. Ал қазір үй жануарларының бір қызықты бейнематериалдарын қарап, бір күліп алайық, көңіл көтеріп алайық.
Бүгүнгө бағдарлама өте сәтті шықты деген ойдамыз. Құрметті көрермендер, студия уақыты осымен тәмам. Біз сіздермен қимай-қимай қоштасамыз. Келесі бағдарламаларға дайындаған тың дүниелеріміз жетерлік. Сосын ұмытып бара жатырмын, біздің Telegram арнамызға кіріп, қаланың, облыстың, жалпы әлемнің де қызықты ақпараттарын, соңғы ақпараттарын сол жерден көріп, және ұтыс ойындарына қатысып, бағалы сыйлықтарды алу үшін бақтарыңызды сынап көрсеңіздер де болады. Ал біз сіздермен қазір қоштасамыз. Аман, сау болыңыздар.